Әмбебап полицей өз нәтижесін берді. Естеріңізге салайық, өткен жылдан бастап ішкі істер министрлігі Павлодар облысы және Тараз қаласында патрульдік және жол полициясы әскери бөліністерін біріктіру бойынша тәжірибе жүргізген еді. Әмбебап полицей қызметін құру жасақтардың жарыса қызмет етуін жояды. Көшеде және қоғамдық орындарда полицейлердің орналасу тығыздығын арттырады. Сондай-ақ олардың құқық бұзушылықтар жөнінде түскен дабылдарға ден қоюдағы ұтқырлық пен жеделдігін қамтамасыз етеді. Мұның барлығы әкімшілік құқық бұзушылықтарды тез анықтауға, олардың жолын кесуге ықпал етеді. Қылмыстарды жедел түрде ашуға өз септігін тигізеді. Оң нәтиже берген жаңа жобаны енді ел бойынша енгізу жоспарланған. Ішкі істер министрлігі білім беру орталықтары базасында біріктіру көзделген полицияның әскери бөліністері қызметкеріне арналған қайта даярлау курстары ұйымдастырылатын болады. Жол және патрульдік қызмет полицейлерінің жалпы саны 10 мың штаттық бірлікті құрайды және қызметтерді біріктіруден кейін олардың штаттық санының өзгеруіне жол берілмейтін болады.